Армысыздар ардақтаған ипотекалық дәрігер атты YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыпта сіздерге ипотека бойынша одобрение алу үшін не істеу керек, қандай қадамдарға бару керек, неден бастау керек, қандай құжаттар жинау керек, пәтердің бағасы ай сайынғы төлем, кредиттік тарих, осы жайында толыққанды ақпарат беретін боламын. Тіпті доход көрсетпей қалай баспана рәсімдеуге болады, оны да айтатын боламын. Яғни бүгінгі тақырып өте маңызды. Қазір мен тақырыпты бастаймын. Сіздер әзірге ана жерде қызыл кнопка бар, подписаться деген, соны басып қойыңыздар. Поделиться деген кнопканы басып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Құрметті достар, баспана аларда несиеге, ипотекаға кем дегенде 7 ай бұрын дайындалу керек. Бұл бірінші қадам. Міндетті түрде 7 ай бұрын дайындалу керек. Оны сіздерге кейінірек түсіндіретін боламын. Не үшін? Екінші қадам, міндетті түрде кредиттік тарихтарыңызды тексеруіңіз керек. Екінші деңгейлі банктер міндетті түрде ең бірінші назарын кредиттік тарихқа аударады. Яғни елімізде ТО первый кредитный бюро деген жеке, ешкімге бағынбайтын тәуелсіз мекеме бар. Яғни азаматтардың барлық кредиттік тарихын сол ТО өзінің базасында сақтайды. Кредиттік тарихты егов сайтынан қалай алуға болады? Менің YouTube каналымда бар. Плейлист бөліміне өтсеңіз, кредитный история деген бөлімше бар. Сол жерден қарасаңыздар болады. Дәл сол бөлімшеде кредиттік тарихқа толыққанды талдау жасалынған болатын. Оны да міндетті түрде видеоларды көріңіздер. Арғартай, қараңыздар, жылына бір рет тексеру үшін тегін. Арғартай тексеру үшін где-то 400 теңгеден алынып отырады сізден. Яғни кем дегенде жылына 2 рет кредит тарихтарыңызды тексеріп отырыңыздар. Ол жердегі мәліметтер кейде қате болуы мүмкін. Яғни өздеріңіз салыстырып отырасыздар ғой, қандай кредит алдыңыз, қандай несие төледіңіз, қалай кешіктіріп төледіңіз деген сияқты, соны салыстырып отырсаңыздар болады. Егер қандай да бір сәйкес келмейтін тұстар болса, оны оспорить етуге болады, яғни оны түзетуге де болады. Первый кредитный бюроға шағым жазып. Арғартай, құрметті достар, екінші деңгейлі банктерді алайық. Отбасы банкін қоспағанда, яғни отбасы банкінде екінші деңгейлі банк болып саналады. Отбасы банкін қоспағанда еліміздегі басқа банктер соңғы 2-3 жылға қарайды сіздің кредиттік тарихыңыздың. Яғни ол соңғы 2 жыл 90 күннен аспаған просрочка болуы керек. Сонда сіз жаңағы отбасы банкін қоспағанда басқа банктерден ипотека рәсімдей аласыз. Яғни 90 күннен аспаған просрочка болса, сіздің кредиттік несиеңіз жаңағы жақсы деген мағынаны білдіреді. Яғни соңғы 2-3 жылда өздеріңіз кредиттік тарихыңызды шығарып алып, сол жерде просрочный күндерді санасаңыздар болады. Ал егер отбасы банкіне келетін болсақ, соңғы 12 айға қарайды. Яғни соңғы 12 айда 90 күннен аспаған просрочка болу керек, және егер ол болмаса 100 000 теңгеден аспаған просрочный кредиттер болмау керек соңғы 12 айда отбасы банкінде. Сонымен қатар қолданыстағы кредиттеріңіз, яғни действующий кредиттеріңіз 1000 теңгеден просрочный асып кетсе, сіздің кредитный историяңыз отрицательный болып саналады. Құрметті достар, міндетті түрде осыған назар аударыңыздар. Көрдіңіздер да? Егер 90 күннен асқан просрочка, немесе 100 000 теңгеден асқан просрочка болса, яғни сіз оны жауып, егер рыночная бағдарлама болса, нарықтық бағдарлама, мемлекет бағдарлама, жаңағы 50-50, свой дом, ипотека, оңай әйелдер сияқты бағдарламалар болса, просрочный кредиттер жапқаннан кейін 3 айдан кейін ипотека рәсімдей аласыздар. Ал егер мемлекеттік бағдарламалар болса, бақыт отбасы, шаңырақ, нұрлы жер деген сияқтылар болса, сіз просрочный кредит жапқаннан кейін кем дегенде 30 күн өту керек. Міне көрдіңіздер ме? Екінші қадам, яғни кредитный историяға аса мән беру керек, осыны реттеу, дайындалып, тазалау керек. Егер кредитный историяны сіздің просрочный жаңағы черный список деп атады ғой, сондайға кіріп кеткен болса, кредиттік историяны жақсартуға да болады. Яғни 2021 жылы өздеріңіз білесіздер, заң шыққан боласың, яғни реабилитирован деген статус беріледі. Ол үшін не істеу керек, құрметті достар? Кредиттік историяңыз өте нашар болса, сол просрочкаларды жабу керек, және кем дегенде 1 жыл уақыт өту керек, кем дегенде 1 жыл уақыт өту керек. Онан кейін сіз ақырындап екінші деңгейлі банктерден ақшалай кредит алып, оны досрочно жауып отырсаңыз, яғни кредитный историяңызды ақырындап жақсартып алуға болады осылай. Яғни жаңа черный список бірден тазарып кетпейді, но кредитный историяңыз сәл-сәл болса да, яғни сізге кредит беретін мекеменің алдында өзіңіздің статусыңызды кішкене жақсартасыз. Міне, бұл екінші қадам. Үшінші қадам, құрметті достар, пәтер бағасы. Яғни болашақта қанша миллионға пәтер аласыз, соны анықтау болу керек. Оның жылы, әр банк пәтердің жылына қарайды. Мысалы, екінші деңгейлі банк, жаңа отбасын қоспағанда, олар пәтерлер жаңа 50 жыл болса, отбасы банкінде 60 жылдан жасы аспау керек. Материалдарына байланысты, құрметті достар.
Дәл қандай баспанаға үй алу бойынша менің YouTube каналымда бар, плейлист бөліміне өтсеңіздер, сол бөлімше бар. Баспанаға қандай үйлер алуға болады, залогта тұрған үйлер, оның жылы материалдар қандай болу керек, сол жайында толыққанды видео бар, көрсеңіздер болады. Яғни ең бірінші пәтер бағасы болашақта қанша миллион аласыз, оның жылын белгілеп алу керек. Онан кейін қандай бағдарламамен аласыз. Яғни 7-20-25 па, жоқ әлде мемлекеттік бағдарлама, жоқ әлде әскери өнім ба, жоқ әлде ұмай ипотекасы ма, анықтап алу керек. Міндетті түрде қандай бағдарламамен аласыз, яғни 7 ай бұрын жоспарлау керек. Көрдіңіздер да? Іздену керек, банк бөлімшесіне бару керек. Ай сайынғы төлем, міндетті түрде ай сайынғы төлемді анықтау керек. Оны қазір сіздерге не үшін түсіндіретін боламын. Сонымен қатар переплата, яғни өздеріңіз көңіліңізден шығу керек қой. И алғашқы жарна қандай болады? Яғни 7 ай бұрын ақырындап дайындалу керек. Бұл міне 3-ші қадам. Енді 4-ші қадам, ең маңызды қадамдардың бірі табыс пен шығындар. Яғни сіздің табысыңыз қандай? Қанша зарплата аласыз? Сол зарплатаңыз сіздің ай сайынғы төлемге жете ме? Яғни осы зарплатадан мысалы сізден шығындар алынып тастайды. Кредит болса кредиттер, басқа да шығындар, жаңа налог төленбей жатқан, ол да шығынға жатады. Алимент, мысалы сіздің справка зарплатада көрсетілген болса, ай сайын төлеп жатыр десе, оны да шығынға алып тастайды мысалы. Сонымен қатар күнкөріс үшін, мысалы күнкөріс үшін отбасы банкінде шаңырақ нұрлы жер үшін 10 МРП алып тастайды бір адам үшін, жұмыс істемейді бір адам үшін. Бақыт отбасы бойынша 5 МРП алып тастайды. Нарық болса, рыночный бағдарлама болса, Астана, Алматы, Шымкент, Ақтау, Атырауда 15 МРП алып тастайды, басқа өңірлерде 10 МРП-дан расход алып тастайды. Яғни сіздің табысыңыз мысалы 50 мың болса, сіз бақыт отбасына қатысып жатсыз, сізден 16 мың теңгедей алып тастайды бір адам үшін. Көрдіңіздер, да? Бір МРП 2022 жылы 3063 теңгені құрайды. Яғни өздеріңіз көбейте бересіздер. 10 МРП, 5 МРП. Ал екінші деңгейлі банктер, отбасы банкін қоспаған кезде, ол жерде сіздің табысыңыз, ай сайынғы төлем, бүткіл шығындарды алып тастағанда, сіздің табысыңыздың 50%-нан аспау керек. Сіздің шығындарыңыз. Көрдіңіз, да? Сонда мұны доходыңызды көрсете аласыз деген ұғымды білдіреді. Яғни доход, шығын, осының бәрін алдын ала реттеу керек 7 ай бұрын. Не үшін қазір тоқталамыз? 5-ші қадам, құрметті достар, пенсионка. Сіздің жұмыс берушіңіз, бухгалтеріңіз пенсионканы дұрыс төлеп жатыр ма? Яғни міндетті пенсионный төлем дұрыс жаңағы пенсионный ЭПВ-ға кетіп жатыр ма? МПФ-қа. Яғни ол мерзімі дұрыс па? Сіз соңғы 6 айлығын шығаруыңыз керек, минимум соңғы 6 айлығын. Барлық банктер соңғы 6 ай пенсион отчислениеге қарайды. Яғни сіз соның выпискасын алып, егоптан қарауыңыз керек. Жаңа жерде периодтары, төленген күні бәрі дұрыс кетіп жатыр ма? Яғни ол ай сайын міндетті түрде уақытымен түсіп отыру керек. Кейбір бухгалтерда, мысалы, кейбір мекемелерде ақша болмай қалады да, бір күнмен түсіріп жібереді. Яғни 2 айдың пенсионкасын бір күнде жібере салады, көрдіңіздер ме? Ондай болмау керек. Яғни әрқайсысы өзінің белгілі бір уақытымен, жаңағы заңда белгіленген уақытымен дер түсіп отыру керек. Мысалы қалай? Мысалы ол жағы қалай? Мысалы январь деп алайық, 1-ші ай, 2-ші ай февраль, 3-ші ай март деп алайық, да? Мысалы январдың пенсионкасы февральдың 25-іне дейін түсу керек. Февральдың пенсионкасы март айының 25-іне дейін түсу керек. Көрдіңіздер ма? Осылай аударылып отыру керек. Не так? Мысалы, қазір март болды да, март айы болды да. Мысалы, март айында мына январға да, февральға да сала салып, олай жарамайды. Көрдіңіздер? Осыны қадағалап, осыны дұрыстап тексеріп отыруларыңыз керек. Көрдіңіздер да? Сонымен қатар, не үшін 7 ай бұрын дайындалу керек? Яғни банктер соңғы 6 ай пенсионкаға қарайды, я? Сіз мына жерде пәтер бағасын анықтап алдыңыз, доход шығындарыңызды анықтап алдыңыз. Яғни сіздің қандай да бір табысыңыз жетпей жатса, яғни сіз қандай да бір ИП, қандай да бір ТО арқылы, өзіңіздің таныстарыңыз, бухгалтер арқылы соңғы 6 айға пенсионка жасатуыңыз керек. Отдельный ОПВ. Көрдіңіздер да? Ол пәтер бағасына байланысты, сіздің шығындарыңызға байланысты, яғни қосымша тағы да дополнительный доход жасауыңыз керек. Егер ондай мүмкіндік болмаса, әрине созаемшіктер татады. Қазіргі заманда екінің бірі сізге гарант немесе созаемшік бола алмайды. Созаемшік гарант дегендер кімдер? Оны менің YouTube каналымда бар, оны да көрсеңіздер болады. Міне, құрметті достар, негізгі 5 қадам ипотекаға жаңағы одобрение алу үшін. Осы 5 қадамды білулеріңіз керек. Арғарда, құрметті достар, доход көрсетпейді ипотека рәсімдеуге болады. Әрине болады.
Ең бірінші әрине отбасы банкінде 3,5-5% аралығында, ол жилищный займ деп аталады. Ол үшін өздеріңіз білесіздер, банктың 3 талабын орындау керек. Кем дегенде 3 жыл ақша жинау керек, 3 жылда үйдің 50%-ын жинау керек. Сонымен қатар оценочный показатель дейді, ОП 16 болу керек. Осы 3 талапты орындасаңыздар 5% немесе 3,5% аралығында доход көрсетпей займ рәсімдеуге болады. Яғни дәл менің YouTube каналымда ОП жайында видео бар, оны да қарап шығыңыздар. Екінші, Сбербанктен 30% алғашқы жарна болса, 17-17% аралығында доход көрсетпей займ рәсімдеуге болады. Бірақ кредитный историяға в любом случае қарайды. Міндетті түрде қарайды, бәрібір. Банк Центр кредит үй құнының 50% алғашқы жарнасы болса, 14%-дан басталатын ипотека рәсімдеуге болады. Халық банк, Народный банк тоже 50% алғашқы жарна болса, үй құнының мысалы 20 миллион болса, сізде 10 миллион болса, бірден 10 миллионды салып, 13%-дан басталатын ипотека рәсімдеуге болады. Яғни бұл процентный ставкалары осы пайыздардан басталады. Яғни оның жылына байланысты пайыздар қосылады. Көрдіңіздер да? Міне, осындайда баспана алуға, ипотека рәсімдеуге жолдары бар. Құрметті достар, міне, бүгінгі тақырып осы. Қолданыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше сау, саламат болыңыздар.